Сәлеметсіңдер ме балалар? Сабағымызды өлеңмен бастаймыз. Әрбір адам досым жұрағат, әрбір сабақ үйрену оқу ұлағат, әрбір ісім береке бірлік адамдық, әрбір сөзім ақиқат шындық адалдық. Енді сабақтың басындағы көңіл күйімізді білу үшін көңіл күй термометріне өздерінің қандай күйде тұрғандарыңды белгілеп кетсеңдер. Сабақтың соңына дейін сендердің көңіл күйлерің қалай келетінін жұмыс барысында көреміз. Ал енді мен қазір балалар сендерді осы жердегі аттары бойынша 5 топқа бөлгелі тұрмын. Сыныпта 5 топ, 24 оқушы. 4 топта 5 оқушыдан. Осы оқушылар 1-ші топқа барыңдар. Мына оқушылар 2-ші топқа барыңдар. Мына оқушылар 3-ші топқа барыңдар. Мына оқушылар 4-ші топқа, және мына 4-еуін 5-ші топқа құрай қойыңдар. Себебі қазір маған бір оқушы керек. Біз қазір сабақтың тақырыбын ашу үшін лездеме деген ойын ойнаймыз. Сарапшыларын тағайындап аламыз. Топтың сарапшылары қолдарындағы қағазға топтағы оқушылардың ат жөнін жазып, сабақтың үстіндегі іс-әрекетін белгілеп отыру керек. 1-ші топ кім болады? Топ басшысы Әсел болады. 2-ші топта Рай болады екен. 3-ші топта Арсен. 4-ші топта Алина. 5-ші топта Бекзат болады екен. Сендер оқушылардың жетістігін бүгінгі сабақтың тақырыбын ашу үшін біз лездеме деген ойын ойнаймыз. Ол ойын бойынша бір оқушы тақтаға келеді, бір сөзді алады, сол сөздің өзін атамастан оқушыларға басқа сөздермен нұсқалық сілтеме беру керек. Қаншалықты сен жақсы сілтеме берсең, оқушылар сол сөзді тез таба алады. Бірінші кім шыққысы келіп отыр? Иә, келе ғой Алдияр. Ала ғой. Бұны көп адамдар жаттайды. Бұл ертеден келе жатқан сөздер. Мақал-мәтелдер. Жақсы. Көрсетті ғой. 2-ші оқушы келе ғой. Эльдар келе ғой. Бұл ғарышта болатын және жерді жылытатын Күн планетасы дейді. Келесі оқушы келе ғой Жансая. бұл аспандағылар жарқылақтары Әсіресе түнде жарық болып тұрады десек болады. Жақсы тұра ғой. Енді сабақтың тақырыбы ай мен күн туралы лексикалық тақырыбымыз және мақал-мәтелдер екен. Оқу мақсатын оқып жіберсек, Жансая Жанел оқи ғой. Түсіндірме сөздіктің стилімен жеке сөздердің мағынасын ашу, көпшілікке түсіндіру. Түбір мен қосымшаның және күрделі сөз ішіндегі дыбыстардың ықпалдастығын сақтау. Сонымен бүгінгі сабақта түсіндірме сөздіктің стилімен жеке сөздердің мағынасын ашып көпшілікке түсіндіреді екенбіз. Және түбір мен қосымша күрделі сөз ішіндегі ықпалдарды сақтап жазамыз, айтамыз. Бүгінгі сабақтың бағалау критерийімен танысамыз. Әрбір тапсырмаға бір-бір ұпайдан барлығы бүгін 10 ұпай алуға мүмкіндігіміз бар екен. Бағалау критерийі сендерге түсінікті болса, ең бірінші біз мақал-мәтелдерге концептуалды кесте толтырады екенбіз. Мақал-мәтелдер дегенге 1 минут уақыт беріледі. Олар топпен ақылдасып, концептуалды кестені толтырамыз. Ал уақыт кетті. Уақыт болды. Ендеше сендердің жауаптарыңды тақтадағы нұсқамен тексеріп алайық. Бірінші халық даналығы деп айтамыз мақал-мәтелдерді.
екі топ, үш топта бар екен. Келесі ауыз әдебиет бір топта бар екен. Келесі тақырыбы әртүрлі болады екен. Жақсы, бәрінде бар екен. Құрылымы әртүрлі болады екен. Оны да сендер жақсы білесіңдер деп ойлаймыз. Тілі көркем болады екен. Бәріміз біледі екенбіз. Сөздің әсерлігін арттырады екен. Біледі екенбіз. Және тәрбие құралы екендігін әрине бәріміз біледі екенбіз. Тамаша. Келесі тапсырма бізге жұптық тапсырма. Жұп бойынша сендерге мақал және мәтел деген екі мәлімет беріледі. Сол мәліметті сендер топтың ішінде жұптасып жасайсыңдар. Біреу мақал туралы, біреу мәтел туралы оқисыңдар да, сол оқығандарыңды жұпқа айтып бересіңдер. 1 минут қана уақыт беріледі. Топқа бір минут уақыт беріледі. Топбашылары сол жұптардың жауабын өзінің сезімі ашсын айту керек. Мысалы, адамның сөзін, ақынның сөзін әсерлі болады. Олардың сөз түрлері болады. келесі жұмыс балалар. Келесі тапсырма. Біз тақтада ай мен күн туралы не білеміз деген қысқа мәлімет берген. Сол мәлімет бойынша мына семантикалық карта жолдамыз. Әр топқа. Бұл топтық жұмыс. Топпен ақылдасып, осы жердегі сұрақтарға не, қашан, қайда, неге, қалай деген сұрақтарға тақтадағы мәліметтер бойынша жауап береміз. Семантикалық картаны толтыруға. Екінші топ кім оқиды? Қаладай? Ай дегенге түнде деді, күнде қайда деген күншесінде деді, ай дегенді қайда деген жердің жанында серігі. Ал қай топты тағы да бұл жауаптарын оқысы келеді. Арсен оқиды. күнде күн қашан таңертең қайда жерге ең жақын жұлдыз, ай қашан түнде қайда 9-10 кпк. Күн дегенде жыл бойы деген жақсы, осы жауаптарын осындай дәрежеге ары қарай келесі тапсырманы орындаймыз. Мен сендерге талдау беріп тұр. Боялған бұл жерде боялған сөздердің мағынасын мен ойымызбен ашуымыз керек екен. Екі мақал берілген, ол аспан енелері туралы жалпы. Сол екі мақалдағы қарамен жазылған боялған сөздердің мағынасын ашады дейміз. Балалар өздері екеуі сол сөздің тура мағынасын тастап қойылмай, ауыспалы мағынасын тастап қойылмай, ағайынды тастап қойылмай, синонимді тастап қойылмай, сөйлем ішінде салып көрсетсек, бір ұпай болады. Бұл түсіндірген сөздіктің стилімен сөздің мағынасын ашу екен. Сіздерге жұппен беріледі тапсырма.
жұмыстарыңды екі-үш бір-бірімен алмастырсын, жұмыстарды алмастырыңдар. Тақтадан жауап шығарамын. Соған сөздердің мағынасын ашуымыз керек болатын. Бірінші қараңғы деген сөздің жүргізіліп, қара сөзінің тура мағынасы түсінесің, қара түсті біздегі. Екінші ауыспалы мағынасында қара қандай күнде бар ауыспалы мағына? Қара күз деген мағынасы ауыспалы, жақсы, дұрыс деп белгілейміз. Келесі амонимін табамыз. Бар ғой сөздің амонимі, иә? Қандай болады? Тақтаға қара десе кеңістік мағынасында. Иә, оны сендер тапсаңдар бір пай аласыңдар. Және синонимі. Енді бұл сөздің синонимін таба алмаймыз, өйткені кез келген сөзде синоним болып жүретін емес. Сөйлем ішінде келтіреміз. Осы сөзді қатыстырып сөйлем туралы. Не деп жазсыңдар? Кім оқиды? Қара деген сөзді құрастырып сөйлесін. Кімге бар? Бар ма? Жас енді ықпалдарды табамыз балалар. Жаманға түнде қараңғы, күнде қараңғы дегенде, жаманға дегенде н болып кетеді. Оны өзгеріп тұрған дыбыс кейін тұр, ендеше кейін ықпал екен. Түнде қараңғы дегенде не өзгеріп кетті? Қ болып кетті. О, алдында өзгеріп тұрған дыбыс болғандықтан ілгерінді ықпал деп аталады. Күнде қараңғы дегенде де сондай. Аспанға дегенде не өзгеріп кетті? Айналып кетті. Ол өзгертуші дыбыс кейін тұрғандықтан кейін ықпал деп аталады екен. Айналды дегенде н айналды, г-ге айналды. Я оны тоғыспалы ықпал деп белгілесеңдер, ұпай алады екенсіңдер. Жердегі бір ерге екі атом сыймайды дегендегі сый деген сөздің тура мағынасын таптыңдар деп ойлаймын. Не зат есім мағынасында ауыспалы мағынасы бар ма? Сый. Я мысалы сыйладан десек, я Алланың сый деп айтамыз кейде. Келесі амонимін таптыңдар деп ойлаймын, және синонимін таптыңдар деп ойлаймын. Біз сабақтағы жетістігімізді кардиограмма әдісімен жұппен белгілейтін боламыз. Қазір сендерге таратылған параққа өздерінің ат жөндерін жазасыңдар. Және бүгінгі сабақтағы тура мағынаны табу, ауыспалы мағынаны табу, амоним, ілгергі ықпал, кейінгі ықпал, тоғыспалы ықпал, топтық жұмыс қалай болды? Қызық болса, ұнады, қиын, күрделі түсіндім деген жерлерге нүктені қойып, сол жерлерге өздерінің графиктерді сіз қояды екенсіңдер.